Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер, Балапан арнасының тікелей эфирінде Балатайм бағдарламасы. Біз бүгінгі бағдарламамызды маңызды деп ойлаймыз, сіздер үшін себебі отбасындағы баланы жазалауға бола ма? Осы тақырып жөнінде әңгіме өрбітетін боламыз. Егер бұл тақырып сіздерге таныс болатын болса, біздерге хабарласыңыздар. 95-55-77, 95-55-88, Астана қаласының коды 74-72, бізге байланысқа шығыңыздар. Олай болса, бүгінгі бағдарламамызға келген қонақтарымызбен таныстырып өтейін. Қазақстан балалары мен азаматтарына жедел қызмет көрсету, 111 жедел қызмет көрсету саласының басшысы Сықақ Құлатай, 4 баланың анасы Астана қаласының тұрғыны Айнұр Маратқызы, және де тәжірибелі маман, психолог Серікгүл Сәли. Студиямызға қош келдіңіздер. Одан бөлек бізде бүгін жас достарымыз бар, достарымызбен де танысып өтейік. Олар Сезім, Айсара және Нұрай. Студиямызға қош келдіңіздер. Бірінші сұрақты Айнұр ханым, өзіңізден бастасам деп отырмын. Баланы жазалауға қарсы емес екеніңізді айтпыз. Балаңызды қай кезде жазалайсыз? Қандай тәртіпсіздік үшін жазалайсыз? Жалпы баланы мен тем шамадан тыс асып жатса, қателіктері көбейіп жатса, онда тек қана таяқпен емес, әрине ақылмен жазалап кішкене орнына келтіреміз. Тәртіпке саламыз. Тәртіпке саламыз. Ақылмен жазалау деген қалай ол сонда? Ақылмен жазалау деген ол, яғни енді әңгіме құрып, ақылдасып, бұлай істеуге болмайды, бұның дұрыс емес деп біраз қатесін түзеп, жаңағы ақылмен тәрбиелеймін. Қанша балаңыз бар? Менің өз 4 балам бар. Үлкені? Үлкенім 11-де, қыз бала, одан кейін 8 ұл бала, 6-да қыз бала және 1 жасар қызым бар. Жұбайыңыз екеуіңіздің қайсыңыз осы бала тәрбиесінде қаталдаусыздар? Жалпы үйде енді әрине бала тәрбиесімен өзім айналысамын. Бірақ бізде үйде кішкене қаталдау, бізде әкеміз болады. Әкеміз енді қатал дегенде, ол енді қол жұмсап, әрине қатты дәрмет, бір ғана көңілмен қарап қана тәртіпке саламыз. Біздің өзіміздің, отбасымыздың тәртібі бар. Әрбір бала өзінің әкесіне қарап қана өзін ұстай алады. Орын білетті. Ал өзіңіз бала кезіңізде? Өзім енді бала кезде шыны келе еркелеп өскен, өйткені үйдің ең кенжесімін. Мені тым қатты жазалаған жоқты, және ұрысқан да жоқ, еркелеп өскен баламында. Кейін оны мен өскенде жұмсақ өскендіктен бе, қатты қателіктер жасамай, жалпы тура жолмен жүріп, жақсы өмір сүріп келе жатырмын. Жалпы өзім ойлаймын, баланы тым қатты жазалап, тәрбиелеп қажет емес. Бостандықта, емін еркінде, және әрбір баланың өзінің көңіл күйін сұрап, баланың неге деген сұранысы болып тұрған бәрін біліп тұру керек деп ойлаймын. Әке көрген ожанар, ана көрген тон пішер дейді ғой. Енді өзіңіз қыз балалар негізінен анасына жақын болады, ер балалар әкесіне жақын болады. Енді жаңа отбасындағы отағасы үйде ер баланы анда-санда құйрығынан қағып қояды сияқты болады. Жалпы бізде үйде отбасымызда балаларды әкеміз, отағасы қыз балаларды өте жұмсақ тәрбиелейді. Өйткені қыз бала қонақ дейді ғой. Ал ұл дегенге өте кішкене біраз қаталдығын көрсетіп тәрбиелейді. Ал сіздің өзіңіздің замандастарыңыздың арасында, қатарластарыңыздың арасында балаларын бір күштеп тәртіптен ұстайтын таныстарыңыз бар ма? Баласын бір айқаймен отырғызып қоятындай? Бұл өмірде енді әртүрлі ата-аналар болады. Әркім өзінің жанұясындағы тәртібіне қарай тәрбиелеп келеді. Мен өзім таныстарым арасында қатты жазалайтын бар. Кәдімгідей құйрығынан тартып жүреді дегенде, немесе қол жұмсап қояды дегенде бар. Енді ол тым қатты кетті деп ойлаймын. Өйткені бала қол жұмсаған сайын, және балаға қатты дауыс көтеріп кеткен сайын, ол бала ерегесе береді деп ойлаймын. Егерде шамадан тым тыс асып кетіп жатса, әрине баланы біраз енді дауысын көтеріп қана. Яғни сіздің замандастарыңыздың арасында бар екенмен келісесіз бұндай адамдарды? Бар. Серікгүл ханым, осы тұста сіз ұзақ жылдар бойы отбасымен, көптеген отбасылармен жұмыс жасаған тәжірибелі психолог мамансыз. Осындай жазалау әдістері дұрыс па балаға? Араңызда бар деп жатыр. Жазалау осындай дұрыс па деген жаңағы қол жұмсау, ұрсу, айқайлау деген сондай болып тұр ғой. Ол әрине дұрыс емес.
бірақ та мынау бір нәрсені біз мойындау керекпіз. Бірақ осы дұрыс емес дегенде бәрі айтады, оны кез келген ана айтады. Мен баламды ұрмаймын, айқайламаймын, бәрін түсіндіріп айтамын деп. Бірақ халықтың ішінде отбасымен жұмыс істеп жүргендіктен сөйтіп айтып отырған ана, бірақ үйіне барып, баласы бір әбден жүйкесін жұқартсын, бір сөзін айтқан тыңдамайды, бірден тыңдамайды, қайталайды, ол кезде бәрібір ол айқайлайды, өйткені ол айқайламай кез келген уақытта баласына балақай отыра ғой, мен саған түсіндірейін деу, ол эмоциясы жоқ бір, ол тірі адам емес. Сондықтан ол барлық адам эмоциядан тұрады. Оның ішінде әйелдердің барлығы. Сондықтан міндетті түрде балаға дауыс көтеру мүмкін, ол өзі ойлайтын шығар, адамдардың қабылдауы әртүрлі. Мен айғайлап жатқан жоқпын, дауыс көтеріп жатқан жоқпын, мен балаға түсіндіріп жатырмын деп. Бірақ сол сәттегі түсіндіріп жатқан ананың бейнесі ол айқай құбыжық бейнеде. Сондықтан балалардың арасындағы кездесетін көптеген мәселелер осыдан басталады. Сондықтан міне қазіргі енді осы өте өзекті тақырып, осыны бастаған кезде үлкендердің айтатыны мынау міне. Бізде таяқ жегенбіз. Бізге анамыз айқайлап ұрсатын, оқтаумен ұратын, табамен де ұрып жіберетін. Сондықтан деген жалғасып кетеді. Бірақ ол кездегі адам басқа, ол кездегі психика басқа. Біз басқа едік. А қазіргі өмірге келіп жатқан балалардың денесі де біздерге қарағанда нәзік, тура осы денесі сияқты олардың да психикасы нәзік. Бәрі осы бірге үндескен. Сондықтан қазіргі балаларды ұруға, қазіргі балаларға бақырып айқайлай беруге болмайды. Тура мағынасында түсіну керек. Бірақ баланы жазалауға болады. Олай болса ұсыныңыздар, жазаның қандай түрін сонда біз балаға қолданамыз. Себебі баланы жазаламаса болмайды. Қараңыздар, мектепте балаға төмен баға қояды, екілік баға, бестік баға. Осы бағаны қоюдың өзі де жазалаудың түріне жатады. Сен тапсырманы орындамадың, сондықтан сенің жазаң екілік баға саған деген сияқты. Сондықтан адамды адам қылатын, баланы дұрыс тәрбиеге әкелетін, өмірдің қиыншылықтарын жеңе алатын, төзімді бола алатын, ары қарай кете беретін қасиеттердің барлығы жазалау арқылы баланың бойында қалыптасады. Енді олай болса жазалау, маман ретінде жазалаудың бірнеше дұрыс деген түрін мен ұсыну керекпін. Мысалға, өзімде қолданатын жазалау түріне балалар көбінесе 2-3 айтқаннан тыңдамайды. Екілік алған үшін жазалау, немесе шулаған үшін жазалау дегендерді дұрыс емес деп қарайтын мамандардың қатарынамын. Бала бір айттың, екі айттың, мысалы міне келді киіміңді мына жерге жинап қою керексің өз киіміңді. Бірақ соны бала әлі ұғып ала алмайды, әлі жинап қоймайды. Осыны қайталап айта бермес үшін енді жазалау түрін қолдану керек. Тағы осы сенде қайталанатын болса, сен міне менің ұл балам 50 рет жерден денесін көтереді отжимания. Екі подходпен. Соны жасаған кезде ол әбден бұлшықеттері қиналып есіне түседі. Ары қарай осы артып қиындай береді. Ал кіші қыз ол бұрышқа тұрады. Бұрышқа тұрған кезде міндетті түрде балаға не үшін бұрышқа тұрғай жатыр? Себебі ол осы қылығы үшін жазалау алды. Міндетті түрде түсіндіру керек. Не үшін жазаланып тұрғанын. Және сол бұрышқа тұрғаны үшін ол жаман бала болғандықтан емес. Қылығы, сол бір ісі жаман болғандықтан деген екі нәрсені түсіну керек. Сол кезде оның ешбір психотравмасы болмайды. Яғни тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бағынған құл болмайды деп айтқыңыз келіп тұр ғой. Балаларды осылай тәртіпке осылай үйретуіміз керек. Тәртіпке бағындыру керек. Түсінікті. Олай болса біздің тікелей эфирімізге түскен қоңырау бар екен, соны қабылдап алайық. Армысыз, біз сізді тыңдап тұрмыз тікелей эфирде. Сіз армысыз ба? Армысыз. Келесі сұрағым бар еді. Менің қызым 5 жаста. Кешке қарай, яғни ұйқыға жатқызатын кезде, онда енді ұйықтаңдар, жатыңдар десем, ұйықтамай қояды. 11-12 болмай, ол ұйықтамайды. Телевизорды өшіремін, телефон бермейміз мүлдем. Біресе су ішемін, біресе шай ішемін, біресе нан мен май ішемін деп қайта-қайта ояды, тұра береді. Ерке ғой қызыңыз, иә? Қалай жазалауға болады. Қызыңыз ерке ма? Қызым садикке барады. Аха, түсінікті. Балабақшаға. Осы бір сәтте енді Серікгүл ханым және Айнұр ханым сіздің екеуіңіздің қосарланған пікірлеріңізді тыңдап жүрейік. Осындай сіздің отбасыңызда бар шығар Айнұр ханым осындай жағдай, иә? Балаңыз еркелеп кешке ұйықтамай, телефон қараймын, су ішемін деп еркелік танытып, осындай кезде қалай орнына қоямыз? Негізі енді расында да әрбір бала солай еркеліктерін көрсетеді, танытып отырады. Кешкі жақын
әрбір отбасында осылай баланың қылқылықтары бар сияқты. Өйткені дәл светті өшіріп, енді ұйықтайын деп жатқан кезде, біреу су ішем дейді, біреу әжетханаға барам дейді, біреу анау дейді, біреу мынау дейді. Өйткені бала ұйқысы келмегендіктен емес, ол жаңағы бір көңіл аулағысы келеді өздеріне. Бала өзіне көңіл аулағысы келеді. Қазіргі балалар әбден өзіне көңілді қарату үшін әртүрлі қылықтар жасайды. Сондықтан да, білмейін, бізде өзі отбасымызда балалар кәнгі тәртіпті деп, өзімді керемет мақтағымды келмейді, бірақ бізде уже жатамыз дедік бе, балалар келіп өзімізге, келіп қайырлы түндерін айтып, бетімізден сүйіп, бір-бірімізге тілектерімізді айтып, қана жатамыз. Бұл жерде бала ондай емес, барлық отбасы сол уақытта бірге ұйықтау керек. Бұл бірінші. Екіншіден, бала таңертең бақшаға сағат 8-де баратын болса, сіз ол ұйықтап алсын деп 8-10-15 минут қалғанда ғана мүмкін оятасыз. Бұл жерде дұрыстау керек. Таңертең 6-да бәрі бірге ұйқыдан тұру керек. Екіншіден, бала бақшада баланың ұйықтайтын уақытына қараңыз. Себебі бала мүмкін ұйықтауға тиісті, сол 1,5 сағатынан көп уақыт ұйықтап, бала әбден ұйқысы қанып тұруы мүмкін. Сондықтан уақытымен баланы да ұйқысынан тұрғызбалсын. Бала күні бойы ойнайды, шаршай, таңертең таңғы ұйқыдан ерте тұрса, ол ұйықта деген сөзді айтқызбай-ақ, бала өзі барып жатып ұйықтайды. Күн тәртібіне бұл кісі қарау керек. Және сол күн тәртібі ол үйде балаларға ғана арналған емес, үлкендерде сол тәртіпке бағынуы керек. Бәрі бірге ұйықтау керек. Бала түнгі сағат 12-де сен өте нетесің де, бұл жерде жазалауға болмайды. Жалпы балаларды жазалап, тәрбиелеп, ұрсып жатады ғой. Ол дұрыс емес. Негізі әрбір отбасында ата-аналар ең бірінші өзін тәрбиелеу керек. Егер де өзін тәрбиелетін болса, балалар да сол тәртіпке қарай тәрбиелеп, өзімізге қарап айтады ғой, ата-анаға қарап бой түзейді. Ата-ана әрқашан балаға айна болып келеді. Түсінікті, біздің хабарласқан көрермеміз өзіне жақсы ақпарат алды деп есептейміз. Біздің тәжірибелі мамандарымыздан, ата-аналарымыздан. Біздің менталитетімізде бала тәрбиесі белгілі, ал шетел тәрбиесінде шетелдегі ата-аналар баласын жазалау барысында ерекше әдістерді қолданады екен. Сол туралы біздің мамандарымыз дайындаған арнайы бейнесюжет бар. Экранға назар аударайық, одан кейін әңгімемізді одан әрі өрбітетін боламыз. Қатаң қағидалар негізінде өскен жапон баласы 15 жастан кейін тәртіпті, оң-солын таныған, жақсы мен жаманды айыралатын толыққанды азамат саналады. Патша болып еркін өскен бала 5-6 жасынан бастап тастай темір тәртіпке бағынатын қиын күндерге тап болады. Егер бұл тәртіпке бағынбаса, қатаң жазаланады. Жапон баласы үшін ең үлкен жаза жалғыз қалу. Ал Бразилияда баланы қатаң жазалау түрлерінің бірі футбол ойнатпау екен. Бұл спорт түріне қатты мән беретін балалар үшін қиын жаза. Сол себепті ата-анасының айтқанынан шықпауға тырысады. Ақышта бұзықтық жасаған балаларын екі түрлі тәсіл арқылы жазалайды. Біріншісі, ойыншықтарын алып қойып, теледидар көруден шектеу. Екіншісі, орындыққа отырып, өзінің қате жасаған іс-әрекеті жайында ойлану. Отбасында баланы ұру қатаң түрде заңмен қудаланады. Еврей жанұясында балалардың ата-анасының басынан періп қалуы, әкесінің төл құжатын анасының 100 долларлық далабымен бояп тастауы қалыпты жағдай. Бұл үшін балаларын жазалау олардың ойына да кіріп шықпайды. Еврей ата-аналар үшін балаларға еркіндік беру тәрбиелеудің арнайы құралы емес, ол адамның өмір сүруіне аса қажетті ауа іспеттес. Балапан телеарнасының тікелей эфирінде балатайым бағдарламасы. Біз тікелей эфирде жұмыс жасап жатқанымызда тағы бір мәрте ескертеміз. 95-55-77, 95-55-88, Астана қаласының коды 71-72. Егер бала тәрбиесінде жазалаудың қандай да бір жақсы әдістерін білетін болсаңыз, бізге хабарласыңыздар. Біз сіздерді тыңдауға дайынбыз. Сақ мырза, балалар мен жастарға арналған 111 жедел қызметінің бүгінде басшысыз. Қаншалықты жиі қоңырау түседі осы мәселеге байланысты? Жалпы 111 жедел қызметіне күнделікті балалардан қоңыраулар көптеп түседі. Енді тек балалар емес, енді ата-аналар да хабарласып жатады, аталары да, әжелері де осы бала тәрбиесіне байланысты көптеген мәселелерді қозғап жатады. Енді көп жағдайда балалар қандай мәселемен соғады. Қазір таңда біз талдау жасағандай балалар көбінесе үйінде жалғыз қалады, және де ата-анасы баланың тәрбиесіне көңіл бөлмейді. Жұмыс бабы мен басқа? Жұмыс бабы болсын, жаңағы
әрине өзің жасай салшы, өзің серуендейші, өзің тамағыңды қыздыра салшы деген сияқты жаңағы мәселелер өте көп. Бұл әрине дұрыс емес. Ата-аналар дүниеге баланы әкелгеннен кейін үлкен шыдаммен баланы тәрбиелеу керек. Жалғыз отырмын деп хабарласа да, мен қорқып отырмын деп кеше ғана бізге 5 жасар қыз хабарласып, біз ол үйдің қай жерде орналасқанын анықтап, ол жерге әкімдікке хабарласып, әкімнің өзі барып үйіне жаңағы бізге белгілі болғандай ата-анасы жұмыста болған, әжесі далаға шығып кеткен, бала бір өзі үйде қалып қойған. Енді жаңа қауіпті жағдайда болуына байланысты тиісті шаралар біз жаңа құқық қорғау органдары арқылы әкімі бар, жаңағы баланың қасына барып әңгімелесіп отырды әке-шешесі келгенше деген сияқты. Көмек көрсетілді. Әрине енді отбасыдағы жазалауды мен дұрыс емес деп айтамын. Жаңағы айтып жатыр, өте жақсы керемет пікірлер айтылып жатыр. Баланы түсіністікпен тәрбиелеу керек, түсіндіру керек бәрін. Ол өте қиын. Әсіресе міне жас отбасыларға, өздері енді-енді отбасы құрып балалы болғаннан кейін жаңағы тәжірибесі жетпей, балаға ұрсып та, жекіріп те жатады, ұрып та жатады. Мысалы, көп жағдайда бізге көршілер хабарласады, мына қабырғаның сыртынан баланың даусы естіліп жатыр. Соны соғып жатыр, соны тексеруге бола ма деген сияқты қоңыраулар бізге жиі түседі. Әрине, біз учаскелік полицейлер қызметкерлерін жібереміз. Әрине, көп жағдайда бұндай жағдайлар анықталады өкінішке орай. Енді бір жағынан мен қандай отбасылар деп мысалы алатын болсақ, басым көпшілігі. Иә, басым көпшілігі көршілерінен сұрастырған жағдайда, көп жағдайда бұл жетпей отқан отбасы емес. Бұл әрине бәрі жетіп, өте жақсы тұратын отбасылардың арасында жиі орын алады. Яғни жақсы дегеніміз экономикалық жағдайына. Әрине, экономикалық жағынан жақсы, бала дейтін, балаға барлық жағдай қарастырылған. Кей жағдайда ата-аналар айтып жатады, ой, саған не керек осы бәрі затты саған алып бердік қой, әне тұр компьютер, міне тұр айфоның, міне теледидарың деген сияқты ұрсып жаңағы жатады. Ол дұрыс емес негізінен. Балалар кей кезде бізге телефон шалып, өздерінің сырларын айтып жатады, өздерінің ойларын айтып жатады. Себебі олар айтады, мені әкем де түсінбейді, шешем де түсінбейді, менің ағам да түсінбейді, қарындасым да түсінбейді. Мен жалғызбын. Сондықтан мен жалғызбын, маған көмектесіңізші деген қоңырауларды бізге жиі келіп түсіп тұрады. Сондықтан біздер әрине сол бағыт үшін құрылған арнайы жедел қызметіміз. Сондықтан біз күні-түні жұмыс жасаймыз. Кез келген уақытта, егер бала болсын, үлкен азамат болсын, қиындыққа ұшырап жатса, 111 телефонына хабарласып, өзіне тиісті көмекті ала алады. Бір сұрақ, осы сіздерге хабарласатын балалардың орташа жасы белгілі ме? Бізге ең төменгі жас мөлшері бұл 3 жастағы бала. Бұл әрине өте қауіп жағдайда болды. Ата-анасы жаңаға айтқан жұмысқа кетіп қалған, бала бір өзі қалып, өзі жасап алған, енді біз оны айта алмаймыз эфирде. Біз операторлар оның көршілерін іздеп, қай жерде тұратынын анықтап. Оны сыртынан біреулер айтып отыр, иә, сіздерге осындай бала. Өзі соқты. Өзі бір-бірді, бала ең біріншіден қорыққан уақытта үйінде телефон болса, ол ең бірінші балалардың санасына құйылып қойған. 103-ге соғу, 102-ге соғу, 101-ге соғу деген, егер жаңағы ата-ана үйретсе. Бала бір-бірді басқаннан кейін біздің операторлар қабылдап алады. Және де біздің операторлардың мақсаты тыңдап тұру. Басқа дыбыстар естіліп жатыр ма, я бала жылаған естіліп жатыр ма, соның барлығын естіп, компьютер арқылы біз анықтап отырамыз. Егер де ол бала бір өзі жағдайда үйде болатын болса, онда біз жаңағы баланың телефон соққан жерін анықтаймыз. Сол анықтама арқылы біз сол құзырлы органдарына хабарласып, тексергеннен кейін әрине жаңағы 3 жасар бала аман алып қалды. Біз жедел жәрдем шақырдық. Балалар, сендер білдіңдер ма сонда 111-ді? Бұндай қызмет бар екенін білесіңдер ме? Мысалға бастарыңда бір қиыншылық жағдай болып қалса, сағағаларыңызға хабарласып көмек сұрасаңдар болады. Бұл туралы ақпарат білетін бе едіңдер?
я достарыңыз білмеуі мүмкін. Енді болашақта. Жоқ, жаңа балаларыңыз білеміз деді ғой, ненің басында. Иә. Енді жалпы орташа жас мөлшері 10-11, 15-ке дейінгі, 10-нан 15 аралығында. Бұл көбінесе жаңағы мектепте буллингке ұшыраған балалар, мысалы. Отбасында зорлық-зомбылық көріп отқан балалар. Мысалы, біз 10 жасар баланы өмірін аман алып қалдық. Себебі ата-анасы оны қатты жазалаған. Көп жағдайда, менің айтарым, мысалы, отбасылар ажырасып жатқан уақытта, көбінесе қару ретінде баланы пайдаланады. Бұл әрине дұрыс емес. Бір-біріне жамандық көрсету үшін өшті баладан алады. Сол себепті ол жерде олар түсінбейді, ол мен ана кісіден өші алып тұрмын деп ойлайды, а бірақ психикалық травманы балаға жасап жатқан олар сезінбейді. Мысалы, 10 жасар баланы анасы ұрып соққан, әкесі тастап кеткен үшін. Мысалы, ол бала біз енді көп ойнап соғады ғой бізге. Біз ойнап соққан шығарды, баланы түсіндірдік, тынышталдырдық, айттық, анаң саған жамандық ойламайды деп үйіне қайтардық. Екінші рет бала соқты, мені тағы соқты деп. Бұл бізге енді сигнал болғандықтан. Осымен айналысыстыңыздар, осымен айналысқандан кейін, әрине баланың үсті көгала қойдай болып шықты. Арнайы адамдар бар тексергенде. Әрине, біздің түсінгеніміз, ананың балаға деген мейірімі жоқ. Мүлде, біз түсінбедік оны. Ол табиғи неден... Ол енді басқа тақыр. Берілген ғой. Балардан қазір, осы сәттен балардан сұрап жүрекші, сезім. Сенің ата-анаң тәртіп бұзғаның үшін немесе қандай да бір қателіктерің үшін жазалайды ма? Мені жазаламайды, бірақ маған ұрсады. Қандай жағдайды ұрсады? Мысалы, не білдіріп қойдың кезде? Мектепте затымды бір жағдайда тастап кеткен, сол үшін. Ұмытып кеттің, иә? Иә. Сол ұмытып кеткен кезде анаң саған кейді ғой, ұрсады, содан кейін ренжісіңдер ме екеуін? Анаңа ренжіп, көңілің қалды ма? Кейде ренжейм, соңында ата-анамдікі дұрыс екен түсінем. Өйткені ата-ана өз баласын жаман болсын деп ойламайды. Түсінікті. Ал Айсара, сендеші, сенің ата-анаң, сен бір тәртіпсіздік жасап қойсаң жазалайды ма сенде? Мені ата-анам жазаламайды. Маған жай ақылмен түсіндіріп айтады. Яғни сенің айтқан нәрселердің барлығын уақытылы орындап сөйтіп жүресің, иә? Иә. Түсінікті. Біздің енді Нұрай қызымыз өте ақылды, білімді қыз. Қазақстан Республикасында балаларға қатысты заңдарды қарап жүреді екен. Жаңа 111 қызметімен де таныспын деп қалды енді, Нұрай. Балалар осындай қиын жағдайға тап болғанда не істеу керек? Қандай заңдармен жұмыс жасау керек? Егер осындай жағдайларға тап болған кезде Қазақстан Республикасының конституциясы бойынша номер 354-ші бірінші, екінші баптарында айтылған болатын. Бала егер кәмілет жасқа толмай ұрлық немесе шеттен тыс әрекет жасайтын болса, онда оның бала жазылмайды, оның ата-анасы айыппұл төлейді. Ал егер ол кәмілет жастан асып, шеттен тыс қылмыс, или болмаса бір нәрсе жасап қоятын болса, онда баланың өзі жазаға тартылады. Ал басқа шетелдерде тәжірибелер таныс па сен үшін? Шетелдерде қалай балаларды тәрбиелеп істейді екен? Жазалай ма оларды? АқШ елінде, менің бір есімде қалған сәт, АқШ елінде балдарды, егер ата-анасы бір-бірімен ұрсып, бала жаңағыдай, ішінде ата-ана... Кекілжің пайда болса? Кекілжім пайда болса, ол жерде арнай өздерінің полицейлері, қызметкерлері болады. Олар сол жағдайда қабарласқан балалар жедел жетіп, көмектерін береді. Енді сезім осы кезде, сенің егерде ата-анаң саған енді келесе де затыңды ұмытып кеткен үшін айқайламай, соғып қалса, немесе тағда басқа тиісіп жатса, сен хабарласар менің осындай бөлімдерге звондап? Мені ата-анам соқты деген сөйлейді. Мені ата-анам соқпайды. Соқпайды, иә? Әрине, бала дейтін ол айтпайды. Жоқ, айтпайды сізге жаңағы. Мен 111-ге соғам деп, олар өздерін істейтін істейді. Ол егерде біреуден жәбір көріп жатса, біз енді күнделікті жаңағы түсіп жатқан қоңырауларға байланысты айтып тұрмын, мысалы. Менің сізбен сөйлескенімді ата-анама айтпаңыз дейді. Бізде бір қызық жағдай болды, 5 жасар қызды үйіне қамап кеткен. Осы Қазақстанда көп таралған жазаның түрі баланы дейтін жаңа қамап қойып. Қамап қойып. Мысалы, бір бөлмеге қамап қойыпты, сен күні ойы отыр сол жерде, сен сабағын орындамадың, я тыңдамадың дейінсі. Бұл әрине өте дұрыс емес. Мысалы, тығылып отқан жаңа қыз бізге телефон шалып айтады.
менің атанама айтпаңшы, мен сізге хабарласып отқаныма дейді, мысалы. Болмаса мені ұрады. Сондықтан дейтін, атаналарға айтатын кеңестеріміз, бұл жазаны қолданбау керек, баламен әрине түсініспен, күнде кешке келіп, балам бүгін қандай жақсы жаңалығың бар деп мысалы айтып, баланы алдап, жаңада көрермен айтып жатыр ғой, балам кешке қарай ұйықтамайды деп мысалы. Ертегі оқып бер, алда мысалы түрлі тәсілдер бар ғой жаңағы. Егер де соларды қолданатын болса, бала дейтін әрине иланады, тыңдайды, ата-анасының айтқанын орындайды. Ол бір орындамауы мүмкін, екі орындамауы мүмкін, бірақ егер де үнемі жүйелі түрде жүргізетін болса жаңағындай жұмысты, онда бала дейтін соған үйреніп кетеді. Түсінікті, рахмет. Міне, өздеріңіз көріп тұрғандарыңызды, біздің тәжірибелі маманымыз 111 қызметінің, жедел қызметінің басшысы Сағамыз сіздерге толыққанды түсіндіріп берді деп ойлаймын. Балалармен қалай жұмыс жасау керек, қалай жазаламау керек деген секілді, жазалаған жағдайда қандай пайдасын тигізеді деген сияқты. Біз бүгінгі бағдарламамызда балаларды жазалау туралы сөз қозғадық. Құрметті көрермен, сіздерге де жақсы түйін болды деп есептейміз. Олай болса, бүгін эфирімізді аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.